Құлақтан кіріп бойдалар, әсемен мен тәтті күй, көңілге түрлі ойсалар, әнді сейсейін меншесе де бұла баятамыз текке айтпаса керекті. Дәл осындай керемет әуелеткен әсеменнен соң біз хабарымыздармен қарай жалғастырамыз, арнамызға қосылып жатқан көрермен болса тағы да қайырлы таң дейміз. Қымбатты көрермен, әлгінде айтып өткендей, біздің қонақжай студиямызға келіп жайғасқан қонақтар олай болса таныс болыңыздар. Шымкент қаласы бас имамның орынбасары Мұсабек Ақтанберді ағамыз бізде қонақта студиямызға. Hoş geldiniz ağa. Bugün kasette cuma mübarek olsun. Hoş gördük. Niyet kabul olsun. Başımızın. Енді ağa, әлгінде мен көрермендерге айтып өттім. Бүгінгі тақырыпты қандай да бір сауалдарыңыз болса, жолдауды ұмытпаңыздар деп. Бүгінгі тақырып сүндеттеу, сіздерге және бізге берілген жалпы сүндеттеуді парыз дейміз. Енді айтыңызшы, бұл қай кезден бастап мұсылман баласына парыз болып келеді? Жалпы аса қамқор ерекше мейірімді Алла Тағаланың атымен бастаймын. Жалпы алған уақытында біз сол амалды парыз деп қарауымыздың өзі негізі дұрыс емес. Бұл шариғаттың үкіміне біз мән беруіміз керек. Шариғаттың үкімінде аты аталып тұрғандай бізге, яғни ол сүндет, яғни парыздан кейінгі амал. Енді бұған қатысты ғалымдардың әртүрлі көз қарасы бар. Яғни парыздан кейінгі амалдың дәрежесі ол уәжіп. Кейбір имамдар оның деңгейін уәжіп деңгейіне дейін көтерген. Ал енді кімде-кім сүндеттелмесе, оның біз сияқты имамдыққа өтуіне қарсылық білдірген. Ал енді біздің ұстанып жүрген сан ғасырлар бойы ата-бабамыздың ұрпақтан ұрпаққа жетіп келе жатқан амалдағы мектебіміз имам Ағзам Абу Ханифа мектебінде бұл мұстахаб амалы, бұл ерікті амалдардың қатарына жатады. Ал енді бұл қай уақыттан бастау алды дейтін болсақ, бұл жалпы пайғамбарымыз алейхиссалату вассалам адам жаралғаннан бері, адам атаны Аллах Тағала жаратқаннан бері орындалатын жаратылыс сүннеттері бар. Сүннәтіл фитра деп атайды, жаратылыс сүннеттері. Ол бір хадисте 10 деп келеді, бір хадистерде 5 деп келеді. Яғни бұл мұртты басу, сақал өсіру, ауыз қуысын тазалау, мұрын қуысын тазалау, тырнақты алу, содан кейін жағы күнтүймеш жердегі жүндерді, түктерді тазалау, сонымен қатар жағы бүгілетін буындарды жуып тұру. Содан кейінгі бұл 10-ші хатана деп келеді, бұл сүндетке отырғызу. Яғни ер кісінің жыныстық мүшесінің басындағы артық терді кесіп алып тастау, бұл Ибрагим пайғамбардан бастау алған. Яғни Ибрагим пайғамбар ол кезде 80 жасында болған. 80 жасында сол өзінің жағы Алла Тағаладан сол тазалық бұйырылғаннан кейін өзінің жыныстық мүшесінің басындағы артық теріні ұшын балтамен кесті деп келеді. Сондықтан Ибрагим пайғамбардың сара анамыз бар, және де ажар анамыз бар. Ажар анамыздан сол 80-ге қартайған уақытында Ысқақ дүниеге келеді. Енді ол бүкіл діннің атасы пайғамбары деп келеді. Барлық дінде Ибрагим пайғамбардың атауы аталады. Содан кейін сара анамыздан Исмаил, Исмаилдан еврейлер тарайды. Ал енді екеуінің аталары, әкелері бір, аналары бөлік, бірақ сол Ибрагимнен тараған ұрпақтардың барлығы сүндеттелінеді. Яғни қазіргі таңда ол еврей жұртшылығы да сол туылғаннан бастап. Енді ол сол жергілікті жердің қалыптасқан жағдайына байланысты қай уақыттан бастап сүндетке отырғызу қалыптасып қалған. Яғни пайғамбарымыз алейхиссалату вассалам өзінің немересі Хасан мен Хусейнді туылғаннан кейін 7 күннен кейін сүндетке отырғызған. Демек туылғаннан кейін 7 күннен соң. Тулғаннан кейін 7 күннен кейін. Тулғаннан кейін бірден сол бала жаңағы нәресте несін білмеген уақытында сүндетке тұрғаннан бастап сүндетке отырғызатын елдер де бар. Ол 7 күнді күтпей. Ал қазіргі кезде? Қазіргі таңда біздің елімізде қалыптасқан дәстүрімізге, сол діни сенім көзқарасымызға байланысты қалыптасқан жағдай бұл 3 жастың 5 жас, 7 жастан өткізбейді. Бала мектепке барғанға дейін, яғни қазір мына шілде шыққаннан кейін дейді, күнсәл қызуы басылғаннан кейін бізде жалпыламай сүндетке отырғызу осы жазғы уақытта мектепке бір 20 күннен сәл артық қалғаннан бастап сүндетке отырғызу басталып кетеді. Демек, арнайы маусым деп айтуға болады. Арнайы маусым деп аталынады, дұрыс. Ал енді жаңағы айтылғандай, бұл бізде қалыптасқан өзіне сіз айттыңыз ғой, парыз деп қабылдаған әрбір ата-ана, яғни баласын сүндетке отырғызуды міндет санайды өзіне. Міндет санайды. Сондықтан оны отырғызуды қазіргі таңда бізде дәрігерлер бар, арнайы сол маман дәрігер, хирургтер бар. Содан кейін жағы молдаларда деп қояды. Қазіргі таңда бізде имамдар, молдалар ол сүндетке отырғызумен айналыспайды. Содан кейін осымен үйренген әр уақыт әрқашан осымен айналысатын, сүндетке отырғызумен айналысатын адамдары бар. Енді оларда діндар, намаз бар, кісілер бар. Енді көптің көкейінде, мысалы, көптің аузында жүреді, бұрындары молдалар сүндетке отырғызып жататын дәл осы имамдар деп. Ал қазіргі таңда арнайы хирург мамандарға яғни алып барады. Осының айырмашылығы неде? Өзің соған тоқталыңызшы. Жалпы енді хирург маман ол қанша дегенмен дәрігер. Ол біледі, оны қай тамырды бекіту керек екенін, қалай қылу керек екенін. Ал енді білмейтін адамға ол сүндетке отырғызумен айналысу, ол адам өміріне қауіп туғызады. Сондықтан ол бұл бірінші адам өміріндегі хирургиялық операция деп айтсақ, ота деп айтсақ, қателеспеген боламыз. Сондықтан оны сол маман айналысу керек. Ол жаңағы қан тамырды бекітіп, тиісті жаңағы ауырмайтын дәрісін салып, өзі жүзеге асырады. Дәрігердің айырмашылығы сол барлық санитарлық нормаға сәйкес барлығын жасайды. Ал енді тағы да бізде қазіргі таңда лазерлік деп қояды сүндетке. Бір көрермен сауал жолдаған екен, Назым есімді. Лазермен сүндет деп жатады. Сол дұрыс па деген сауал жолдады. Жалпы лазер деген жоқ. Лазер дегенді біздің халқымыз солай атап кеткен, лазер деген жоқ. Лазер деген ол үлкен дүние. Біздің Қазақстанда мен осы бағдарлама шарының алдында 1-2 дүниелерді қарап келдім. Жалпы ол оған сертификаты болу керек екен. Лазер деген өте ол пайдаланбайды. Ал бізде жаңағы электрлік жаңағы 3 вольт дейді, енді мен ол азаматтардан сұрағанда, сол жаңағы спирал сияқты тартылған, ол қызып тұрады. Сол қызып тұрған уақытында, енді ол жерде жаңағы баланың мүшесінің ауырмау үшін укол салады. Содан кейін жаңағы артық теріні алып тастайды. Сол кезде ол бірден жаңағаны күйдіріп, қан тамырларын бәрін бекітіп кетеді. Яғни ол жаңағы сол электрлік жүйемен сүндеттелінетін бір тәсіл. Бізде ол қазіргі Түркия елінен келді бұл. Біздің елде қаншама балалар сол жолмен сүндеттеліп жатыр. Жалпы тегін өткізеді ол сондай бір іс-шараны. Бұл ешқандай несі зиянды жоқ. Ол жерде қан шықпайды деген бекер сөз. Қанда шығады, бірақ бірден дезинфекция жасап кетеді, жаңа өзі. Ыстық болғанын ол күйдіріп, ешқандай одан зияндығы жоқ. Түсінікті. Аналардың барлығы жазып жатыр енді баласы барлар. Гүлмира есімді Шымкент қаласының тұрғыны. Исламда баланы туыла салып сүндеттеген дұрыс дейді. Кіндігімен бірге тез жазылады және нәресте ауырғанды сезбей қалады екен дейді. Ал бала ержеткенде сүндеттеу бала психологиясына да әсер ететін секілді. Қонақтың пікірін білсек дейді. Енді дұрыс, негізінде бізде халқымызда бұл нәрсенің барлығы өте керемет жаңағы жолға қойылған. Балалар жаздың күні ойнап жүргенде пұттарында дамбалда болмайды, жүгіріп ойнап жүреді, сол кезде үлкен кісілер әпшу берші дейді. Болмаса өздері ұстап, басын жаңағы ұқалап тартып, жаңағы баланы жылатпау үшін, баланы қызықтыру үшін еске фу тәтті екен деп жаңағы әшті екен деп қойып жаңағы қайтадан не қылдырады. Себебі неге? Бізде жаңағы сіз айтып отырсыз, хирургиялық дәрігерлер не қылған уақытында баланың жаңағы жыныстық мүшесінің, ер азаматтың жыныстық мүшесінің басы ашылмай қалған уақытында, ана әпшу берші деген уақытында ұқалайды, ананы ашады. Көрдіңіз, солай дайындайды, баланың психологиялық жаңағы дайындайды. Ал дәрігерге баланы жабысып тұрған уақытында укол салғаннан оны жыртып тұрып ашады басын. Білдіңіздер ме? Екеуінің айырмашылығы қандай? А содан кейін жаңағы кісі айтып отырғандай, қандай айырмашылықты айтты ол кісі? Айта өтейік. Исламда баланы тула салып сүндеттеген. Кіндігімен бірге тез жазылады және нәресте ауырғанды сезбей қалады екен. Ал бала ержеткенде. Осы ислам дінін ұстанатын елдерде жалпы тула салып сүндетке бірден алатындар бар. Солай, сол мемлекеттерде солай қалыптасып қалған. Бұл бір жағынан баланың әртүрлі жағы осы зәр шығару жолдарының биіктеу қалу, фимоз деген аурудан алдын алады. Бұл өте жақсы. Бұның бірнеше түрі бар екен, парафимоз дейді, бала нит дейді, бала бірдеме деген тағыда дәрігерлік тілде айтылған аурулар бар екен. Соны бірден қолға алады. Кейбір уақытта бізде енді аналарымыз баласын зәрге шығамай қиналып, кішкентай нәресте уақытында жылап жатқан кейбір білмейді, яғни ана жағы бекітіліп қалып, зәр шықпай жатады. Соны қолатып, кейбір аналар тазалап, дәрігерге барып, оны сүндетке отырғызып жатады. Енді тула салып отырғызу қалыптасқан болса, енді ата-ана бізде көбісі қорқады бұл нәрседен. Ол бірден жаңағыдай неден жаңағы перзентханадан сүндетке отырғызып шығарса, ол да жақсы. Оған да қарсылық білдірмейміз. Сөзіңіз аузыңызда, дәл қазір бізге байланысқа түскен көрермен бар екен. Қайырлы таң көрермен, біз сізді тыңдап отырмыз. Саламатсыз ба? Бүгінгі жұманың қайырымен жақсылығы баршамызға болсын. Әмин. Менің ұлым 5-ке толай мектепте, соған дейін сүндетке қажет еді. Енді хирургтарға апарып кестірген дұрыс па, әлде мешіттерде кескен дұрыс па? Қайсысы балаға ауырмайды, тез жазылады деген секілді. Енді түсінікті, рахмет. Екеуде ешқандай не жоқ. Ол балаңызды сол кішкентайынан сіз қалай тұзға шомылдырып етін пісірген болсаңыз, ол соған да байланысты болады, тез жазылуы. Ал енді мештерде отырғызатын жаңағы бізде электрлік ток арқылы күйдіру жолымен кесіп алады. Артық мүшені ал хирургке барсаңыз, жаңағыдай тігіп, ол өзі жаңағы бір айдың көлемінде өзі түсіп қалады, жаңағы сол жібі түсіп қалатын жағдай. Өзіңіздің жүрегіңіз қайсына қалайды, солынысына барғаныңыз дұрыс. Енді мешітте болғаннан кейін топырлап балалар келіп жатады, бір жақта жылап жатады. Сол уақытында ана баланы қорқытып алуда жағдайы бар екен, мүмкіндігі бар екен. Оны өзім баламды апарған уақытында да байқадым. Бірақ дегенмен қазір әрбір ата-ана сол баласын сүндетке отырғызатын уақытында оны психологиялық дейміз ғой, жан дүниесінде соған не қылу керек, үйрету керек. Я саған осы мін, сен енді жігіт боласың, азамат боласың, үлкен боласың, атқа мінесің, бойына сіңіре отырып, қорқынышты үрейді алу керек. Саған жаңағы сыйлық беріледі, саған осындай нәрсе алып берем деген сияқты. Жоқ, қазір докторға барады, саған укол салады, жаңағы сөйтіп не қылады деп. И біз қазіргі таңда осы нәрсені дұрыс айта білуіміз керек. Кейбір баланы піштіру дейді. Ондай болмайды. Ол малды піштіреді. Ол адамға бұндай сөзді пайдалану, ол дұрыс емес. Сондықтан бізде сұлулатамыз дейді, сүндетке отырғызу ең орынды пайдалана білуіміз керек. Өте дұрыс айтып кеттіңіз. Кейде шынымен де үлкен кісілердің өзі дәл осылай айтып жататындығын естіп қалған кезде бір қарның ашатын кездер болады. Әрбір көріп отырған көрерменнің құлағына алтын сырға, яғни баланы піштірмейді, яғни айтып өткендей. Малды піштіреді ғой, адамды ол сүндетке отырғызады, сұлулатады, сұлтан қыламыз дейді жағдай, оның деңгейін, дәрежесін көтереді де баланың. Солай баланы дайындау керек. Өте жақсы. Енді әлгінде өзіңіз айтып өттіңіз, жаңағы бала жалпы дайын болып келетін кездер болады. Күні кеше Дәл осындай жайтқа тап болдым. Бір адаммен мешітке бара қалып, оның есімі Сүндет деген кезде, неге сіздің есіміңізді Сүндет деп қойды дегенімде солай жауап берген болатын. Сіз жаңа бастадыңызда аяқсыз қалып қойды, осыған да бір тоқталып өтсеңіз. Бұл адам туылғаннан бастап, кейбір адамда өзі туа бітті, сондай сүндеттеліп дүниеге келеді. Мысалға, пайғамбарымыз алейхиссалату вассаламның өзі солай сүндеттеліп дүниеге келген. Иә. Сол сияқты қазір қаншама өзіңіз айтып отырсыз, кездесіп отырмын деді, оның атын сүндет қойды деп, яғни анасынан шыр етіп мына дүниеге келгеннен бастап, солай өзі ананың құрсағында періштелер оны сүндет деп қояды. Солай дүниеге келетін адамдар бар. Енді кейбір кісілер өзімнің осы діни қызметімде тәжірибеден өтті. Енді жаңағы балам сүндеттеліп туылған еді, бірақ енді ырымын жасамасақ болмайды ғой деп, ырымын жасаған кісілерді қан шығарайын деп кішкене тілі жіберіп, қанды шығарып, ырымын жасаған кісілерде болды. Енді өзінің бір жолын жасайық енді. Бірақ табиғи Алланың құдіреті бала сүндеттеліп дүниеге келген жандар көп. Сол себепті де сол балалардың есімін дәл солай атайды. Демек, сүндет есімді адамды яғни кезіктіріп жатсаңыз, демек, дәл солай болғаны ғой ол, е? Солай болғаны. Енді бұл сүндеттеудің қазіргі таңда ғылыми медициналық пайдаларын айтып жатыр. Себебі бүкіл дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы да оны қазір ескіліктің нышан деп қабылдамаған. Бұл қазіргі гигиена, тазалық, көптеген... Осы тұрғыда да кеңінен айтыңызшы, өйткені сүндеттеудің дінде де, медицина саласында да тазалығы туралы. Сол қазіргі таңда бұл ғылыми дәлелденген. Әлемдегі, жер бетіндегі барша мұсылмандардың баршасы сүндеттелінетін болса, сонымен қатар басқа да Европа, басқа да Австрия, Ұлыбритания, мысалға, сол сияқты Жаңа Зеландия деген сияқты елдердің баршасында, яғни басқа дін өкілдері де оның діни наным, сенім, көз қарасына қарамай, яғни сүндеттеліп, осы ер азаматтың жыныстық мүшесінің басындағы артық теріні алдырып тастап жатқан жағдай көп. Бұны қазір әртүрлі жұқпалы аурулардың, мысалға, ер кісілердің сол терінің алынбауы себебінен рак ауруының пайда болуы, әйел кісілерге оның жұқтырып, әйел кісілердің жағы сүндеттелмегенінің кесірінде жағы қатерлістік жатыр мойыншасының басындағы қатерлі ісікке апаратындығы жөнінде, және де мынау ВИЧ дейміз ғой қазіргі спид ауруының сол сүндеттелмеген адамдардың арасында оның санының артуы көп кездесіп жатқандығын ғылыми дәлелдеп отыр. Ал сүндеттелген азаматтарда оның неше түрлі осы жыныстыққа қатынасты аурудың пайыздық мөлшері бірнеше есе төмен екендігін бұл дәлелденіп, қазіргі таңда бұл діни наным, сенім, көзқарасқа қарамай-ақ өзі сүндеттеп жатқан азаматтар көп. Мысалға, бізде өзіміздің осы елімізді алайық. Солтүстік өңірлерде мен өзім осы дін оқуын, ислам институтын оқып жүрген уақытымда ағамның жолдас баласы болды, өзі 71-ші жылғы. Енді оңтүстіктің азаматтарымен достасқаннан кейін бірге моншаға барады, сонымен жаңағы не істейді, енді анан кекетеді жаңағы, сен мұсылман емессің деп. Енді біз осы жерде бір нәрсені тағы да ескеруіміз керек. Осыны дәл қазір ескеріп кетеміз дегенмен бізге ұялы телефонмен байланысқа түскен көрермен бар екен, байланысқа қоссақ. Көрермен, біз сізді тыңдап отырмыз. Қайырлы таң, салам алейкум. Қайырлы таң. Жетпе боласынан есімін ұлан болып, құлағымызға қойыр сұрағым бар еді. Мынау Аида ханым айтпақшы, айтқандай сүннет деген есімді адамды көргеннен кейін есімі түсіп, сол жақта негізі егер адам сүннеттеліп туылса, соған сәйкес атын қойу міндет па? Жалпы міндет емес, енді біздің халқымыз сондай бір жағдайға өзіне жағдай жақын алып, соған ниет етеді. Сөйтіп ниеттеніп қояды. ол жаңағы сүндеттеліп туылып, атын сүндет қоймаса, оған бір зиян келеді деген нәрсе, мұсылманның түсінігінде ол дұрыс емес. Дұрыс емес. Ал енді бойындағы бар қасиетпен атау, бұл халқымызда қалыптасқан, және басқа да елдерде де ол дүние бар. Сондықтан оған ешқандай көңіліңізге алып, көңіліңіздің, яғни жүрегіңіздің түбінде бір оған деген бір кінәраттықты іздемей қойыңыз. Мұсылман баласы жақсылықты да, жамандықты да бір Алладан күтеді. Сол бір дүниеден болады деген түсінік, ол қате түсінік. Ал енді әлгіндегіні жалғастырып өтейік, аға. Әңгімеміз қай жерде еді біздікі? Енді бұл жағдайды жаңағы ағамыздың өзі әжептеуір жасқа келіп қалған. Мен сонда ислам институтында оқып жүрмін. Ағаларымыз бірге барады, араласады. Сонда жаңағы ананы сен мұсылман емессің дейді ғой. Жалпы біз осы жерде бір нәрсені ескеріп кетуіміз керек. Сүндетке отырғызылған адам мұсылман, сүндетке отырғызылмаған адам мұсылман емес деген түсінік дұрыс емес түсінік. Мұсылмандығымызды дәлелдейтін дүние ол емес. Бізде мысалға осы ауған соғысы болған уақытында біз ағаларымыздан естіп жатамыз. Сол жақта тұтқынға түсіп қалған уақытында мұсылмансың ба деген кезде жаңағы дамбалын шешіп көрсетіп, мұсылман екенімді сомен дәлелдеймін деп қаншама азаматтардың өліп кеткендігінде айтып жатады. Яғни мынау бізді кекетіп, бізді қорлап жатыр деген түсінік оларда болған. Яғни мұсылмандығымызды дәлелдейтін сөзіміз ол ла илаха иллаллах Мухаммад расулуллах. Ал енді ол бір белгісі, нышаны ғана, ол тазалықтың нышаны. Енді адам баласы туылғаннан бастап, бізде енді мұсылманның отбасында туылғаннан кейін, бізде енді оны мұсылман қылдық деп қоямыз. Сол баламыз туылғаннан бастап, мұсылманның отбасында болғаннан кейін біз тәрбиені мұсылманша береміз, ол бала мұсылман. Ал енді бұл жерде жаңағы сүндеттеу бар, сұлулату бар, біз сол сөзімізді дұрыс орынды пайдалана білуіміз керек. Сонымен жаңағы солтүстіктің азаматы енді ана жігіттің, енді қазір мен атын атып түстемей қойын, ата-анасы сол қорққанда сүндеттеуге, жалғыз баласы тағы да бірнеше болып қалама деп, сонымен қойшы деп жіберген. Сонда кейін өзінің есін біліп, 25 жастарға келген уақытында барып, өзі хирургке барып, сүндетке отырғызылып келіп, жатақханада жатыр. Соның барлығы ол жерде енді жатақханада ұлдар бар, қыздар бар, жаңағы кекетеді қыздар. Енді көрсет, енді көріндігін берейік деп. Сол сияқты кімде Ибрагим алейхиссаламда 80 жасында сүндетке отырғызылған. Сондықтан бізде сондай азаматтар болса, әлі де болса, кеш емес. Оның ешқандай айыбы жоқ, яғни ол тазалық. Ол өте ғылыми қазіргі таңда дәлелденген тазалық, сондықтан барып жасатып алса болады. Өте керемет аға, біз пайдасында, зиянында жалпы барлығын білдік. Алтындай уақытыңызды бөліп арнайы сұхбат бергеніңізге үлкен алғыс білдірем. Енді біз көріп отырған көз қарақты көрерменге өзіңіздің қасиетті жұмадағы таңғы тілегіңіз болсын. Қосымша айтар пікіріңіз болса, мархаба. Баша осы таң сәріден тұрып, арайлап атқан таңмен қасиетті жұманы жүздесіп жатқан баршамызға Аллах Тағала ниеттерімізді қабыл алсын дейміз. Елімізге, халқымызға Аллах Тағала ауызбіршілік ынтымақ берсін. Ішімізді даудан, сыртымызды жаудан қорғасын дейміз. Дұға тілектер қабыл, әрқайсымыздың тәрбиелеп отырған ол қыздарымыз иманды, инабатты, ата-анасына мейірімді, елімізге, халқымызға пайдалы азаматтар болсын деп тілеймін. Ниет қабыл болсын. Айтқаныңыз келсін. Шымкент қаласының бас имамының орынбасары бізде қонақта болған Мұсабек Ақтанберді. Алтындай уақытыңыз бөліп келгеніңізге үлкен алғыс білдірем. Ал біз хабарымыздармен қарай өреткен әсемәнмен жалғастырамыз. Әрбір шаңырақта оңтүстік арнасы қосулы болсын.